Жыл сайын 5-ші маусымда аталы өтлетін дүниежүзілік қоршаған ортаны қорғау күні табиғат жанашырлары үшін маңыздығын болып табылады. Бұл салауатты әлемде өмір сүргісі келетін және осы тарапта экологияға немқұрайлылық танытпайтын әрбір адамның мерекесі. Осындай айтулы күні Орал қаласындағы Достық үйінде өңірдегі экология саласының дамуына үлес қосқан қызметкерлер марапатталды. Толығырақ сюжетте. Дүниежүзілік қоршаған ортаны қорғау күні Біріккен ұлттар ұйымы үшін әлемдік қоғамдастық назарын экологиялық проблемаларға назар аудартудың негізгі тәсілдерінің бірі. Бұл мереке 1974 жылдан бастап жыл сайын маусымның 5-ші жұлдызы аталып өтіледі. Осы орайда оралдық экологтар мен табиғат жанашырлары арнайы медальдармен және грамоталармен марапатталды. Шара барысында Батыс Қазақстан облысының табиғи ресурстар және табиғат пайдалануды реттеу басқармасының басшысы Алдияр Халелов осы салада еңбек сіңірген мамандарды марапаттап құттықтау сөз сөйледі. Жақсы мейрамдарыңызбен құттықтауға тағы да рұқсат етіңдер. Бәріңізге де ең бастысы денсаулық, ең үздік жасыл қала атағын ұстап тұруға бәріміз де атсалысайық. Мен тілегім сол. Аталмыш мереке жыл сайын әлемнің 150-ден астам елінде аталып өтіледі. Дүниежүзінде миллиардтаған галактикалар, ал галактикада миллиардтаған ғаламшарлар бар. Бірақ жер біреу. Сондықтан жер анамызды аялап қорғау бізге артылған үлкен міндет. Айбар Шалекерова, Еркебұлан Серікұлы, Мирболат Жагипаров, ТДК 42 телеарнасы.